сәлеметсіздер ме? Менің онлайн курсымның құрметті оқырмандары, көрермендері. Біз бүгін CorelDRAW программасы арқылы қалай кітап мұқабасын жасауды үйренеміз. Бұл программа жалпы өте қолайлы, осындай кітап мұқабасы сынды керемет дүниелерді жасауға арналған өте күшті программа. Және бұл үшін біз осылайынан файл ашып аламыз. Бұл CorelDRAW программасын алдымен скачат етеміз. CorelDRAW-дың осы 2021 жылғы соңғы версиясы бізге керек болады. Және мен бұлны өзім файл ашып алдым. Және кітап деп атын қойдым. Себебі біздің жасайтын нәрсеміз ол кітап мұқабасы. Және бұл жерге біз алдымен өзімізге керекті әдемі фондарды алсақ болады. Мысалы, маған осындай ерекше әдемі фондар ұнады. Және мен осы фонды таңдағым келеді. Қандай әдемі фондар? Деп сақтап аламыз. Және копировать етіп, өзіміздің керекті документімізге қоятын боламыз. Міне, осылайынан біз қойып шықтық. Мына кітаптың алғашқы беті қылып алсақ болады. Бұл суретте біз, мысалы, гүл тұр. Әдемі фон болғандықтан, бұл кітаптың атын осы текст арқылы қыздарға арналған кеңестер деп алсақ болады. Өзімізге керекті қылып, осылай өзгертсек болады. Мен осылайынан курсивті алдым және осылай үлкейтіп, оны түсін өзгертіп, осылай әдемі етіп алсақ болады. Осы жерде тұрса, әдемі көрінеді екен. Және осылайынан басқа да суреттер, басқа да әдемі өзімізге керекті суреттер алсақ болады. Бұл программамен жұмыс істеуге сіздерге кеңес беремін. Және бір осы видео арқылы сіздерге бір көмегім тисе, мен өте қуаныштымын. Және назарларыңызға рахмет.